Облыстық жедел медициналық жәрдем станциясы Орал қаласында 3 подстанция мен 16 аудандық жедел медициналық жәрдем бөлімшелерін қамтиды. Біздің ауданымызда жұмысын атқарып, халыққа дер кезінде көмек көрсету үшін жұмыс жасап жатырған облыстық жедел жәрдем станциясының бөлімшесіне жақында ғана облыстық басшылардың қолдауымен қосып бірдей жаңа жедел жәрдем көлігі берілді. С января 2017 года Бурлинская скорая помощь ушла в распоряжение областной станции скорой медицинской помощи города Уральска. 2017 жылдың қаңтар айынан бастап Бурли аудандық жедел жәрдем қызметі Орал қаласындағы облыстық жедел медициналық жәрдем станциясының қарамағына өтті. Сіз қазір 103 нөміріне қоңырау шалсаңыз, қоңырау бірден Оралдағы облыстық жедел жәрдем бөліміне түседі. Облыстық жедел жәрдем диспетчері арнайы бағдарлама арқылы көмекті категорияға бөліп қарайды. 1-ші, 2-ші, 3-ші категория бойынша шұғыл көмекті облыстық жедел жәрдем станциясы көрсетеді. Яғни, бұл біздер. 4-ші категория, яғни бас ауырып балтырсыздағандарға аудандық емхана жанындағы жедел жәрдем қызмет көрсетеді. Біздің штатта 16 фельдшер және 9 көлік жүргізушіміз бар. Күніне 2 бригада 24 сағат жұмыс жасайды. 15-ші ақпан күні облыстық жедел жәрдем станциясынан облыс аудандарының барлығына дерлік жаңа жедел жәрдем автокөліктері берілді. Халықтың көп екенін ескеріп, біздің ауданымызға 2 бірдей заманауи қондырғылармен жабдықталған жедел жәрдем көліктері табысталған. Мен Мадияр Ишер, 2019 жылы Оралда Мақсат медицина колледжін бітірдім. Оқу бітіргенімен осында Ақсайға жұмысқа орналастым. Ақсай жедел жәрдем станциясына, подстанциясына күніне 30-40 шамасындай вызовтар түседі, шақыртулар. Бүгінгі таңға дейін біздің подстанцияның құрамында 3 автомобиль болған еді. Бұл 2 УАЗик және 1 Газель. Осы жақында 2 Жак автомобилі Оралдан облыстық жедел жәрдем станциясынан біздің подстанцияға берілді. Бұл автомобильдің артықшылығы жаңа аппаратура, заманауи аппаратура, көптеген режимдерде жұмыс жасайды. Іші кең, жылы, қыста жылы, және де носилкалар алынып салынбалы болып келеді. Мамандардың сөзінше облыстық жедел жәрдем станциясы мен оларға қарасты аудандардағы бөлімшесі оқыс оқиға, жол апаты, түрлі төтенше жағдай кезінде ғана көмек көрсетеді. Ал күнделікті бас ауыру, қызу көтерілу, тағы басқа жеңіл жағдайларда емхана жанындағы жедел жәрдем қызметі көмекке келмек. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.